Саламатсыздар ма, сіздермен бірге Бауыржан және әдеттегідей қорнақтарынан жаңалықтар. Өткен аптаның басты жаңалығы ол ашық нарықтар туралы федералды комитеттің жалпы отырысы. Жақын арада өз орын босататын Джанет Йеллен Америка Құрама Штаттарының экономикасының ахуалын оптимизммен қарап отыр, алайда қорнақтарында жақында болатын құлдырауды жоққа шығармайды. Алайда кейбір чиновниктер инфляцияның көздеген көрсеткіштері 2%-ға жететініне күмәнін келтіріп отыр. Федералды резерв жүйесі басшыларының соңғы отырысында атап өтілген бас қатерлердің бірі ол Америка Құрама Штаттарының қор нарықтарының төмен құлдырауы. Бұл мекеменің эксперттерінің ойынша нарықтарда акция бағамдары көтере бағаланған. Дегенмен отырыстың көптеген мүшелері федералдық резерв жүйесі жақын арада пайыздық ставканы 25 базистық пунктке көтеру керек деп санайды. Осы аптада болатын оқиғалар. Нарық мүшелерінің назарын ақштың орталық банкінің қазіргі және келесі басшыларының мәлімдемелері болмақ. Дональд Трамп федералды резерв жүйесінің келесі басшысы етіп сайлаған Джером Пауэлл бүгін Сенаттың банк комитеті алдында өзінің кандидатурасын бекіту туралы сөз сөйлемек. Келесі күні орталық банктің қазіргі басшысы Джанет Йеллен Конгресстің банк және қаржы туралы комитетінің алдында Құрама Штаттарының қазіргі ахуалы туралы есеп бермек. Көптеген эксперттердің ойынша Пауэлдің мәлімдемесі Йелленнің монетарлық политика туралы бағдарламасынан алыс кетпейді, алайда банк қызметкерлерін реттейтін қызмет бағдарламасы бірақ жұмсағырақ болады деп сеніп отыр. Бейсенбі күні Вена қаласында ОПЕК-ке қатысушы елдер және де басқа да мұнай өндіруші елдердің энергетика министрларының бас қосуы өтеді. Басты сұрақ 2018 жылдың наурызында мерзімі өтетін мұнай өндіру көлемі қысқарту туралы келісімшартын әрі қарай созу қажеттілігі. Көптеген нарық эксперттерінің пікірі бойынша ОПЕК бұл келісімшартты тағы да 9 айға созады деген пікір бар. Алайда Ресей Федерациясынан келіп жатқан бір жақты емес мәліметтер бұл пікірді теріс шығаруы мүмкін. ОПЕК және де басқа да мұнай өндіруші елдер бір жыл бұрын мұнай өндіру көлемін тәулігіне 1.8 миллион баррельге қысқартуды шешкен болатын. Мұнай өндіру көлемінің қысқартуы әлемдік нарықтарда мұнай бағасының жоғарылауына әсерін тигізді. Бүгінгі айтарымыз осы. Сіздермен болған Бауыржан. Келесі кездескенше.